Karaganda oblasının Olutau ауданында алапат өрт жұртты әбігерге салды. Үш елді мекенде төтенше жағдай режимі сақталып, Пионер ауылындағы жедел штабқа әскерилер тартылды. Қазір аудан бойынша бірнеше қауіпті аймақ бақылауға алынған. Олытау ауданына арнайы барған тілшіміз Дәуренбек Бағдаулет айтады. Бұл Олытау ауданына қарасты Пионер деп аталатын шағын ауыл. Әргеге соңғы бір аптада шатырлар тігіліп, 200-ге жуық құтқарушы келген. Бірі келсе, бірі кетіп жатқан өрт сөндіргіш техниканың да 20-дан астамы осында. Тек жан келді мен Пионер маңында 28 000 гектар жер қызыл жалын құрсауында қалған. Өзі өрт бар кетті түгел. Түгел. Шабындықта кеттім түгел. Бәрі кетті. Нені істейсіздер шабындықта? Шабындықта енді малды сатамыз. Оғаз бен үш күн болып барған балалар. Қарадағы базарым келді. Бар көмектесті. Көмістіні жүрден. Жедел штабқа Нұрсұлтан қаласынан ғарыштық бақылау арқылы жақын жерде тағы бір өрттің ошағы көрінгені туралы ақпарат келді. Штаб басшысы өрттен бір сәт тыным таппай, енді түскі асқа отыра берген жасақты қайтадан өртті сөндіруге жіберді. Міне тас түйін отырған өрт сөндірушілер тағы да оқиға орнында. Қазір ең қауіп төніп тұрған көлемі үлкен ошақтардың бірі осы біз тұрған жер. Негізі өрт сөндірушілер бұл жерде таңертең толық сөндіріп кеткен. Алайда ауа райы кенеттен күрт ысып, оңтүстік-батыстан бір, солтүстік-батыстан бір қайта-қайта жел соғып, мына шөптің астында қалған малдың қиы, тезектері қайтадан тұтанған. Салдарынан мына жер жаңа қайтадан алапат өрт болды. Өрт сөндірушілер жаңа ғана ауыздықтады. Дәл қазіргі сәтте жаңбырдың болмауы, ауа райының күрт ыстық болуы өрт сөндірушілердің жұмысын едәуір қиындатып тұр. Дала өртін сөндіруде ең қиыны су тасу. Себебі жолсыз жерде әкелген 2-3 тонна су бірнеше мәрте бүркегеннен қалмайды. Қазір Жангелді мен Пионердегі өрт сөндіруге 7 бригада жасақталған, әрі бірінде 30-ға жуық адам, 2-3 техника бар. Қатты желмен жаңа қатты кепкен жерге лақтырып, жаңадан өрттер басталады болып жатады. Соған қарай біз күндіз-түні қарап, аңдып осында өрттерді кішкентай учаскелерді өшіріп жатырмыз. Қазір қауіпті учаскелерде ол Байқоңыр жерлерде, ол жерде біздің кісілер істеп жатыр. Таңертеңнен бастап оны уже локализациясын берді. 24 сағат жұмыс істейміз ғой негізі. Соның кесірінен кішкене әлсіздік бар да. Бірақ бізді осы воинский часта дайындаған да мына жерге. Осындай жұмыстарға дайындаған бізді. Бүкіл күшімізді осы жерге салып жатырмыз. Ұлытаудың жазы ыстық болғандықтан өрт болып тұрады. Бірақ тілсіз жаудың халықты осыншама әбігерге салғаны бірінші рет. Көне көздер соңғы 30 жыл бойы өрттің жан жақтан бір мезетте лап қоюы болмаған деп таңданып отыр. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Игіліков, Қарағанды облысы, Хабар 24.